Мен есім Айтбай Ырысмахан Қалдыбайұлы. Мен өзім 3,5 жаста түркі тұлатын қызым бар қазір. Мен бұны ауыратынын кете 2 жасқа 1,5 жасында білдім. Алматы қаласына барып, Алматы қаласында жүріп, сол жерден өзім келінім айтты, қызыңыздың аяғы дұрыс емес қой деп. Мен ер адам болған екен, оның аяғына. Енді қазір ер адам біле бермейді ғой баланың ауырғанын, например. Мен тем более әйелім жалғыз жаста әке болғаннан кейін біле бермедім. Алматыда частный неде емделдік жаңа массаж орталығында. Астанаға келіп қайға барасыз жаңағыдай ғой, көп сұрақтар келеді ғой, например, білмеймін ер адам болғасыз қайға барып қалай емделуге болады деп. Мен Шортанда деген ауылда жұмыс істегенмін, стройкада өзім строительмін. Қызымды коляскаға отырғызып қоятынмын, потому что ешкімге сенмеймін, қарайтын адам болмаған деген, бұл коляскада отыратын, оны Шортандадағы кішкентай ауыл ғой, бүкіл халық біледі. И өмір сүруге деген бір менде бір как-то не болған жоқ, мотивация болған жоқ вообще. Мен қайға бармайсың, бүкіл жерде ақша, жаңағыдай жұмыс істемеген адамда қандай ақша болады, например. Квартира 50 000 квартира снимать етіп тұрмын 2 жылдан бері осы Астанада. 10 сентябрьден бастап осы жолсерік орталығына келіп жүрмін. Келген кезінде менің қызым, шынымды айтайын, вообще тұра алмайтын. Бір секундта бүйтіп аяғым тіке тұратын, баса алмайтын аяғым. Содан ноябрь айында, былтыр 17 ноябрьде тұсауын кестік BI Group-тың офисінде. Шамалы-шамалы уже не нәтиже болды, тұсауын кескеннен кейін уже балаға ырым дейді ғой, қазақта ырымшылығы бар ғой негізі. Тұсауын кескеннен кейін шамалы уже өзгеріс көп, өте көп десем де ғой. Қазір уже орталыққа 1 жылдан аса келеміз уже. Уже нәтиже бар, өте жақсы нәтижесі бар. Шамалы осындай уже аяғын тайтай басатындай уже несі болды. Көп ата аналар білмейді осындай орталық бар екенін біздің Қазақстанда негізі. Ал осы орталықтың ішіндегі бүкіл инструкторлары, жаңағыдай логот, бүкіл нелер, ұжымдары өте жақсы кісілер. Андай кіргеннен жаңағыдай жақсы бір қарсы алып, жаңағыдай ғой, жақсы ем жағынан да енді өте нәтижесі бар. Өз жұмыстарына тиянақты жақсы қарайды. Каждый неге кабинетке кірмесеңіздер де бір жақсы сондай ықыласпен. Енді әр адам пенде болғаннан кейін нервін жетеміз, әр адамда басында ешқандай жағдай болғанда бұлардың да бастарына білдірмейді бізге. Қандай проблема болып жатқанын да білдірмейді, біз келеміз, бізді жақсы қарсы алып, жаңағыдай емімізді қабылдап, біз үйге қайтамыз. Міне сол себептен ырзамын осы жаққа. Басында келгенде осындай, осы жерге именно келгенде мен жылайтынмын. Небір балаларды көретінде тұра алмайтын балалар. Дедім, мен ер адам болсам да көзіме жас келетін. Қазір қарап, осы жерде жаңғыз менің қызым емес, көп балаға әсер етеді деп айта салам. Оны ата аналар өздері де біледі. Көп ата балаларға әсер етіп, тәрбие басып кеткен ата аналар балалар да бар. Енді тәрбие балаларыңа жүріп кеткеннен кейін жаңағыдай ауырмай, баяғынан салса қазір салыстырғанда адамда өмір сүруге деген жаңағыдай өзі құштарлық талпыныс бар. Менде қазір солай талпыныс. Менде қазір екінші талпынысым осы қызымды нақты аяғына тұрғызып жүргізіп мектепке беріп, жаңағыдай осы қызымның жаңағыдай бойжетіп тұрмысқа шығып немерелерім, соны менің арманым болды. Сондайға дейін жетемін деп ойлаймын негізі.